Тянь-Шань тауында жоғалып кеткен қазақстандық альпинистерді іздеу жұмыстары тоқтатылды. Бұл жөнінде бүгін Алматыда баспасөз мәслихатын өткізген қорғаныс министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Альпинистер федерациясының бас хатшысы Қазбек Валиев жоғалған әріптестерін қар көшкіні басып қалуы мүмкін дейді. Хан Тәңірі шыңы өте қауіпті. Тау бөктері мұздақ пен қарлы болып келеді. Сондай-ақ альпинистер жоғалған күннен бастап онда ауа райы да қолайсыз болып тұр. Соған қарамастан қазақстандық әскерилер мен тәжірибе белі альпинистерден құралған құтқарушылар тобы арнайы тікұшақпен 14 рет жеңіс шыңына дейін көтеріліп тау шатқалдарын аралап шықты. Бірақ жоғалған альпинистер табылмады. Естеріңізге сала кетейік, тамыздың 14-інде Мұрат Өтепбаев, Андрей Корнеев және Александр Чечулин 6600 биіктіктегі шыңды бағындырып қайта түсіп келе жатқанда қиын жағдайға душар болғандарын хабарлаған. Александр Чечулин өкпесі қабынып қайтыс болған. Альпинистер соңғы рет байланысқа 15-ші тамызда шыққан болатын. Лавина опасные склоны не оставляют, честно говоря. Қар көшкіні жиі болып тұратын тау бөктерінде қалған адамды табу өте қиын. Біз альпинистердің болу мүмкін деген жерлердің бәрін барынша іздеп шықтық. Тікұшақтың екі жағынан да арнайы құрылғымен әрбір 150-200 метрді тексердік. Өкінішке орай ешкімді таба алмадық.